Так, уже деген қанша уақыт болды, дым таппадым. Давай далаға шығып көру керек еді. Наверное, бәрін свет қойып тастадым. Фонарик па, не дейтін еді, факел ма? Қой, сыртқа шығайық кішкене деген. Таза ауа деген болмай кетті мына жерде деген. Так, сыртқа шығайық. Бар тапқаным мен. О, қандай желез тұр, достар, қараңыздар. Так, ох, ё, ох, үйім құлап кеткен, қалай кетті мына жерде? Жарайды, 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 так. Уш, блин, ох, ё-моё. Жарайды, жарайды. Қалайсыңдар, достар, сізбен, короче, Дулат, достар. Бүгінгі видеомызды көріп тұрғандарыңыздай, мен осындай шахтаға келдім, достар. Шахтадан деген бар тапқаным, достар, осы 4 стак булыжник, достар. Ну, жарайды, енді бізге осы да болып қалар. Бүгіндікке дым таппадым, шыны керек. Так, енді біз үй жаққа барып қайту керек еді. Үй жаққа деген не болып жатыр өзі? Так, түсінбедім. Чё? Чё там, жеделдер не болып жатыр бұл жерде? Не анау, автобус па? Чё там, келдің ба? Қаяқтан келдің? Мен шахтадан келдім, шахтадан тапқаным тас қана таптым, мен тастардан басқа ештеңе таппадым. Короче, біз шахтаға кетіп жатырмыз, шахтаға. Шахта деген бізде ана жерде емес пе, шахта деген? Жоқ. Енді қай жерде? Шахта деген ол біз мынау үйден шахта шыққан, сол жерде изумруд деген көп екен, және де оның ішінде алтын, алмаз, тола, басқа да андай тағы да рудалар бар, ішіне барып қарасам болады. Ма, мен де барсам бола ма? Давай, давай, барсам болады. Сен бар, үйіңнен заттар жинап қайт, одан соң жаңа очередьпен жайлап жайлап автобусқа мінеміз. Все, онда заттарымды жинап қайтайын мен онда. Так, достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен жеделдер шахтаға кетіп бара жатыр дейді. Новыйдан шахтаға шыққан дей ма, не дейді өзі? Сөйтіп жүрсіздер. Новыйдан шахта шыққан дейді. Енді бізге шелек керек пе, керек емес білмеймін, тастар қоя салайық. Және де бізге не керек? Бізде былай заттар бар екен негізі. Аха, енді бізге кішкене отыртайық, мына очередьтің бәрі бітіп боламын дегенше біз кішкене демалып алайық. Так, сіздер, достар, арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Ё-моё, мені 2000 жазылушы жеткізіп тастаңыздар конкретно, достар. И комментарий жазыңыздар. Так, уже отырып отырып, ё-моё, қанша уақыт болып қалды уже? Мен әшейін сіздерге амандасып бір бәле аламын дегенше уже қанша уақыт болған сияқты. Чё, әлі тұр ғой бұлар, ё-моё. Жарайды, отырып тұрайық кішкене. Эх, онда ұйықтай тұрайықшы онда. Так, кішкене. Так, ема, уже деген қанша уақыт өтіп кетті. Так, кетіп қалмасын аналар, ё-моё, мен қалып кетіп тағы да бәле болмасын. Чё там, жеделдер азақ қапсыңдар ғой, ё-моё, қашан боласыздар тегі? Короче, Дулат, дайын бол, уже біз кетейін деп жатырмық. Все, онда дайындала бер. Все, дайындалып келдім ғой, давай онда. Так, достар, мен ана шахтаға жеткеннен кейін камераны қосатын боламын. Ал онда қазір камераны өшіре тұрайын. Все, жеттік па, ё-моё, автобус деген кетіп қалды уже. Чё там, жедел, ема, әлі бітпепсіңдер ғой. Бағана маняға туалетке барып келсем де не болды, әлі бітпегенсіңдер. Дулат, не болды енді, сонша уақыт күте алмайсың ба? Жарайды, күте аламын ғой, просто не деген уақыт болды, бағана 2 сағат өтті ғой уже. Ну, жарайды, енді кезекте тұра берейік. Так, все, бетіме қарамашы, мен баршы, не қарашы неға. Чё, не болды? Так, изумрудты, не болды, айта берші, не болып қалды? Дулат, сенің уақытың болды, тез кірсей шахтаға. Жарайды, жарайды, давай, давай, шахтаға кіріп шығайын онда мен. Ух, достар, қараңыздар, ё-моё, мен так шахтада уже, достар, қараңыздар, не мынау? Чё за блок, достар? Көріп тұрсыздар ма? Мына қараңыздар. Давайте сындырып көрейік. Не мынау? Уже жедел дегендер талап кетіпті, достар. Ема, бізде изумруд тауып алдық, достар, изумруд. Ой, ё-моё, не болып кетті мынау? Әрине, так, ондай болып тұрады. Давайте осыны. Ох, достар, изумруд шынымен бар екен. Достар, мынау чё за незерит пе, не білейін ол? Ох, достар, қараңыздар. В натуре, ё-моё. Так, ема, натураның ішінде. Ема, достар, алмаз. Ох, жақсы болды алмаз болған, ё-моё, осы алмазды күттім ғой мен деген қанша уақыт. Так, енді бізде не бар мына жақта? Так, тупик, әрине бізге көмір керек, көмір сындырып алсақ. Әрине, әрине, давай, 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 көмір сындырып алдық. Енді бізде, енді давайте бәрін ергенін қазып, енді мына жақта тупик, біз осы ортаға қарай қазып кете берейік. Енді не шығады екен, давайте қазып кете берейік, қазып кете берейік, бірдеңе шығып қалар деген үміттеміз енді, достар. Давайте қазып кете берейік, достар, одан кейін камераны қосатын боламын мен. Так, так, все. Так, енді бізге жеделдер қанша уақыт бергенін білмеймін енді, давайте. Че? Достар, мына жерде че бірдеңе тауып алған сияқтымын мен. Так, ешкім қарап тұрған жоқ па? Дала деген түн болып қалған сияқты, ема. Ебать, қараңыздар, не мынау? Так, давайте түсіп көрейік онда. Мына сатыны қоя салайық, достар. Так, ана. Түсінбедім, ема, достар. Мынаны қараңыздар. Давайте сандықты ашып көрейік. Бұл бізге тұзақ болуы да мүмкін, достар. Кішкене бізге жан-жаққа қарап тұру керек. Ал, так, ашып көрейік онда. Оп. Опа, достар. Чё, изумруд? Ох. Емать, достар. Изумруд тауып алдым, достар. Емать, давайте жителерге барып айтып көрейік онда. Ей, мына қойылсайшы, давайте шығып кетейік мына жерден. Мына жерде қазбай жатып мен уже сразу, достар, изумруд тауып алғым келді. Чё там, мен жедел, мен шықтым ғой. Не болды, бұлар қанша жопа кеттің, далада жеделдер қалып кетті ғой. Біз автобус әлі келген жоқ. Автобус қалай келген жоқ? Қара, мен не тауып алғанымды. Ешкімге айтпайсың ба? Жоқ, айтпаймын, қазір ауылға жаяу кетіп бара жатыр. Маған ақасы, сен қазір саған жартысын берейін мен онда. Мә, саған бір стакан берейін. Короче, мен қайдан тауып алдың аны? Короче, тыңдаса, мен мына жерден толтырып изумруд тауып алдым. Ана түнде бір не тауып алдым андай, не еді, сандық тауып алдым. Сандықтың ішінде осындай изумрудтар. Ё-моё, мынау деген зор ғой, ё-моё. Кеттік онда ауылға қайтайық. Всё, онда давай, сен қазір кіресің бе ішіне? Не, кішкене бір сағатта кіріп шығамын. Всё, онда ауылға мен қайта беремін. Жақсы, онда давай, жетейік. Саған лестница лақтырып берейін, лестница, мә. Давай, короче, жетейік. Ё-моё, рахмет, давай, давай, давай. Так, так, так. Йоу, достар, бүгінгі видео аяқталды. Сіздерге ұнаса, тіркеліп кетіңіздер. И, достар, бүгінгі видео аяқталды. Давайте, достар.